Сәлем достар, бүгін мен сіздермен пеште пісетін жұп-жұмсақ тауық қанаттарының рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге тауық қанаттары қажет. Тауық қанаттарының видеодағыдай қажетсіз шеттерін алып тастаймыз да ыдысқа салып маринад жасаймыз. Маринадқа қажетті заттар майонез, паприка және де чеснок. Барлығын араластырып тауық қанаттарына құйып, жарты сағатқа қойып қоямыз. Жарты сағаттан кейін маринадталған тауықтың қанаттарын 180 градустық қызып тұрған пеште 40 минут шамасында пісіріп аламыз. Біздің қып-қызыл жұп-жұмсақ әрі дәмді тауық қанаттарымыз дайын болды. Осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Айдана Қырықбаева. Назарларыңызға рахмет.